Қаламызда дәстүрлі офицерлер балы өтті. Осымен 12-ші мәрте ұйымдастырылып отырған шара бұл тәуелсіздік мерекесімен Астана қаласының 20 жылдығына орайластырылған. Әскерилердің әдемі кешіне облыс әкімінде қатысып, ізгі тілегін білдірді. Толығырақ тілші тарқатады. Биылғы балға Қарағанды гарнизон және құқық қорғау саласының 300-ге тарта қызметкерлер шақыртылыпты. Ал ортада жас офицерлерден таңдалынып алынған 25 жұп вальс ырғағында биледі. Жалпы тұғырлы тәуелсіздік мерекесімен елорданың 20 жылдық мерейтойына орайластырылып отырған бұл шараның көздеген мақсаты жастарды патриоттыққа тәрбиелеп, әскери саланың беделін арттыру. Әскерлердің балына облыс басшысы Ерлан Қошанов та қатысып, жастарға тілегін білдірді. Ең біріншіден жүректеріңізде жалпы намыс болу керек. Екіншіден патриоттық сезім болу керек. Әрқашан ел басына айтқан сөзім, отанның патриоты болу, ол Қазақстанды жүрегінде сақтау деген сөзім естен шығармауларын қажет деп мен ойлаймын. Жалпы жас офицерлер балын өткізу бастамасы қаламызда 12 жыл бұрын қолға алынған болатын. Сол уақыттан бері үздіксіз жылда дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Биылғы шараға да офицерлер бір жарым айдай дайындалып, офицерлер вальсін билеуді үйреніпті. Жалпы бұл шараның жастар арасындағы беделі жоғары. Сол себепті қатысам деуші әскерлердің қатары артып келеді. Биыл Қарағанды облысының жас офицерлер балын дәстүрлі балы өтіп жатыр. Балдың негізгі мақсаты әрине бұл жастардың арасында Қазақстан әскерін насихаттау, дәріптеу, оның имиджін арттыру, жастарды жалпы әскерге шақыру. Биыл Қарағанды облысының барлық әскери гарнизоны мен құқық қорғау органдарының барлық мекемелері қатысуда. Негізгі 25 пар, осыған қоса 25 пара қоса қаншама адамдар 2 айдың ішінде дайындыққа қатысты. Жалпы ұйымдастырушылардың айтуынша, олар бұл шара арқылы мекемелер арасындағы байланысты күшейтіп, тәжірибе алмасуға мүмкіндік жасауды да көздепті. Сондай-ақ келер жылдарда да офицерлер балы өз жалғасын табатынын айтуда. Аян Алматұлы, Александр Кирьянов, Жасұлан Танкишев, 5-арна.